It's just what you expect inside a new Balenciaga. және барлықтарыңызға сәлем достар, мен бұл Сомая достардың кәдіші бүгінгі видео роликте мен бұрынғы МКП-шылар МКП-ден неге кетті деген сұраққа жауап беретін боламын. Осы видео ұнаса лайктарыңызды смело басып арнаға жазылып отырыңыздар, ал біз видеомызға қарай кеттік. Quiero darte un beso, perder contigo un tiempo, por darte un secreto. Және достар, енді мен осы картамыз басталды, ал енді мен себептерін айтып беретін болсам, және бізде бірінші себеп ол мотивация. Бұрынғы МКП-шылардың ол кезде мотивациясы өте қатты көп болған жоқ еді. Себебі енді білмеймін ол кезде неге мотивация жоқ болды, бірақ та менің ойымша ол кезде олардың мотивациясы дым жоқ болғандықтан олар сол кезде МКП-ден кетіп қалған болатын. Ал екіншіден плагиаттық. Ол кезде енді көбісі енді идея болмағандықтан бүкіл енді бір-бірінен плагиат жасайтын еді. Ол кезде қазіргідей челлендждар ондайлар болмаған еді. Ол кезде мүлдем басқа. Мен өзім 2016-тан бері келе жатқанмын, но мен каналымды енді аштым. 2016-тан бері келе жатырмын, достар. Ал енді ол кезде енді бүкіл плагиат, бүкіл бір видео түсіре береді еді. Ешкімнің өзінің идеясы болмайтын еді. Бүкіл сол бір видеоны түсіре беретін еді. Енді ал қазір енді бүкіл дамыған, қазір неше түрлі идеялар бар, неше түрлі басқа да енді превью жасайтын не олар бар. Соның кесірінен енді олар енді бүкіл ұрлай бергендіктен енді іштері пысып, бірақ бір видео түсіре бергеннен олар енді МКП-ден кетіп қалған болатын. Үшіншісі, ал енді бізде үшіншісі ол енді әнешінен достар, енді олардың енді өздері, енді үшіншісі өздері дегенде олар енді тупа енді өздерінен жалғып кеткен болатын, өздерінің бір заттармен, өзінің бір имиджімен, өзінің бір скинмен жалыққан болатын. Енді ол кезде ондай имидж қайта-қайта ауыстыра беретін, ондай алуға ешкімнің енді ондай қаржысы жетпейтін еді, потому что енді ол кезде оформление ең арзаны 1000 теңге тұратын еді, бірақ ондай каждый ауыстыруға ондайларға не олады болмады, желаниясы. Ал енді төртіншісі енді олар енді активтері, олардың активтері прям бомбезный болды, бірақ та олар бір видео түсірген болатын, олар бұрында плагиаттаған, значит, мүмкін олар мысалы Шелзи деген, ол енді Шелзи енді білесіздер ғой енді, ал Шелзи болса енді өзі ол сериал түсірген болатын, және мысалы қазақта мынандай ғой, біреу бір орыстардан алады ғой, қазақта сондай білем енді сондай ғой, енді олар да сондайдан шаршаған бүкіл МКП-шілер орыстардан алатынға олардың намыстары жетпейді, басқа контентқа кетіп қалған. Потому что қараңыздаршы, мысалы оған Шелзидің да енді өзінің кінәсі бар, бүкіл мысалы қараңыздаршы достар, мынандай плагиаттық енді мынандай болмайды. Мысалы ең басында Аид бомж түсірді, сол Аидқа қызығып Шелзи бомж түсірген болатын. Ал одан кейін барып соларға қызығып тағы да басқа МКП-шылар бомж өмірін түсіре бастады. Бүкіл бомж болып кеткеннен кейін ешкімнің просто желаниясы болмады көруге. Сондықтан да енді осылай енді МКП-шылар әсте кете бастады, бүкіл бомж болып кетті. Одан кейін енді кейбіреулердің ақылы істейтіндер кіттай контентті өзгертіп, басқа да контентті, мысалы қаладағы өмір, ауылдағы өмір, банк тонадық енді, миллионерлердің өмірі деген сондай не оларды шығара бастаған болатын. Енді одан кейін енді сондай олар бүкіл бомж болып кетті, бүкіл бомж түсіріп кетті. Одан кейін адамдарға уже скучно болып, МКП-шылардың активі түсіп, подписчиктер бір бомжды көре бергендігінің кесірінен подписчиктері азайып, подписчиктер отписка жасап, олар құрып, сондай Free Fire'ға кетіп қалған болатын. Енді осындай видео, ал енді осындай видео болды достар, ал енді біз концовкаға қарай кеттік. Ал енді дәл осылай енді МКП енді осылай құлап, бүкіл МКП-шілер кетіп қалған болатын. Ал енді біз енді кеттік концовкаға деп. Ал енді міне біздің уже осымен біздің видеоролик аяқталған болатын. Осы видео ұнаса, давайте осы видеоға енді 40 лайк жинап тастайық, сол кезде мен екінші час немесе басқа видео түсіретін боламын. Ал енді сіздермен болған мен Сомая, ал амандықта жүздескенше сау болыңыздар.